Сәлеметсіздер ме балалар? Қазақ тілі сабағын бастайын. Бүгінгі сабақтың тақырыбы есептік және реттік сан есім. Сабақтың оқу мақсаты мәтіннің тақырыбы мен берілген суреттер, фото, диаграмма бойынша мәтіннің мазмұнын болжау. Есептік және реттік сан есімдердің айырмашылығын анықтау. Түрлі жағдайдағы қоғамдық ортада қатысымдық әрекеттерде өз сөзін жүйелі түрде жоспарлап, тілдік нормаларды сақтап сөйлеу. Бағалау критерийлері. Мәтіннің тақырыбымен берілген суреттер, фото бойынша мәтіннің мазмұнын болжайды. Есептік және реттік сан есімдердің айырмашылығын анықтайды. Түрлі жағдайдағы қоғамдық ортада қатысымдық әрекеттерде өз сөзін жүйелі түрде жоспарлап, тілдік нормаларды сақтап сөйлейді. Балалар, ребус шешуді ұнатасыңдар ма? Олай болса, мына ребусты шешіп көрейік. Шешуінде қандай сөз шықты? Дұрыс, балалар, ребустың шешуі бұлақ. Жарайсыңдар, ребусты дұрыс шештіңдер. Балалар, енді экранға назар аударайық. Ненің суретін көріп тұрсыңдар? Дұрыс, бұлақтың суреті. Енді осы бұлақты сипаттайықшы, бұлақ қандай болады екен? Дұрыс айтасыңдар, бұлақ таза, тұнық, мөлдір, ащы, тұщы, кәусәр болады екен. Жарайсыңдар. Ендеше балалар, бүгінгі оқитын мәтіннің тақырыбы қалай аталады деп ойлайсыңдар? Иә, қазір оқитынымыз Ыбырай Алтынсариннің «Таза бұлақ» мәтіні. Ендеше экранға назар аударып, мұқият тыңдап отырайық. «Таза бұлақ». Бір бұлақтың басында үш жолаушы бір-біріне кез болыпты. Бұлақ бір тастақ жерден шығып жатыр екен. Бұлақтың қайнап жатқан көзіне жақын жерге бір қазандай қара тасты қойыпты да тасқа: «Ей жолаушы, болсаң осы таза бұлақтай бол» деп жазыпты. Үш жолаушы бұлақтан шөлдері қанғанша су ішеді. Тастағы жазуға көздері түседі. Сонда бірінші жолаушы тұрып былай дейді: «Бұл жазылған ақыл сөз екен. Бұлақ күні түні тынбай ағып алыс жерлерге барады. Бара-бара кеңейіп үлкейеді. Бұған жол жөнекей кішкене бұлақтар қосылып, сөйте бара үлкен өзен болып кетеді. Мынандай ғибрат алуға болады. Сондай адал қызмет қыл. Еш уақытта жалқауланып тоқтап қалма. Сөйтсең, ақырында сен де үлкейіп, мұратыңа жетесің» дегені деп білемін дейді. Енді балалар, осы мәтінді қаншалықты түсінгенімізді білу үшін сәйкестендіру тапсырмасын орындайық. Ол үшін сұрақты дұрыс жауаптармен сәйкестендір. Іске сәт. Жауаптарымызды тексерейік. Жауаптардың дұрыс болды деген ойдамын. Балалар, енді осы мәтіндегі сан есімдерді тауып көрекші. Иә, үш және бірінші деген сан есімдер екен. Келесі тапсырма балалар, Вен диаграммасы. Осы үш және бірінші сан есімдердің бірінен қандай өзгешелігі бар? Қане, ойланып жауап берейік. Үш деген сан есім нақты санын көрсетіп тұр. Неше деген сұраққа жауап береді. Тек қана түбірден жасалынған. Бірінші сан есімі ретін білдіріп тұр. Нешінші деген сұраққа жауап береді. Түбірге інші жұрнағы жалғану арқылы жасалып тұр. Ерте-ерте-ертеде сөз табы деген елде бір ақсақал өмір сүріпті. Ол ақсақалдың аты сан есім екен. Оның екі ұлы болыпты. Ұлдарының аты есептік және реттік екен. Есептік сан есім әр затын санап,
Al rettik san esim, her zatın retmen koyup, retmen aytıp, bakıttı, ömür sürüptü. Jäne de bir-birinen ajıramay, özlerinin maksat mıratlarına jetipti. Endişe balalar, san esimnin mağınalıq türleri esептік jäne rettik san esimdermen tanısamız. San esim ekige bölünedi. Esептік jäne rettik. Kanşa neşe degen sırağına jawap beretin san esimderdi esептік san esim dep ataydı. Mısalı 5, 6, 7. Neşinşi sırağına jawap beretin san esimderdi rettik san esim dep ataydı. Rettik san esim esептік san esimderge ınşı ınşı, nışı nışı, jurnaktarı jalganu arkılı jasaladı. Balalar, esептік jäne rettik san esimderge tapsırmalar orındap köreyik. Olay bolsa, ekrandağı tapsırmağa nazar audarayık. Katesin tap. Kestedegi sandar durus ornalaskan ba? Anıktap köreyikşi. Kani, öz jawabıñdı tekserip kör. Esептік jäne rettik san esimderdi ajırata aldıñdar. Кестеге дұрыс орналастырдыңдар. Жарайсыңдар. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Ойнайық та ойлайық. Қандай сан есімдер берілген? Ия, дұрыс айтасыңдар. Есептік сан есімдер берілген. Енді осы есептік сан есімдерді реттік сан есімдерге айналдырып жазып, сөз құрамына талдаңдар. Және реттік сан есімдерге жалғанған қосымшаның екі түрлі болуын түсіндіріңдер. Жазып болсақ, тексерейік. Есептік сан есімдерді реттік сан есімдерге дұрыс айналдырдыңдар деп ойлаймын. Реттік сан есімдерге жалғанатын қосымшаның екі түрлі болу себебі дауыссыз дыбыстарға аяқталған 1, 3, 4, 5, 8, 9 сан есімдеріне ынши, инши жұрнақтары жалғанады. Дауысты дыбыстарға аяқталған 6, 2, 7 сан есімдеріне ынши, инши жұрнақтары жалғанады. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Кестеде берілген тұжырымдамалардың дұрыс не бұрыс екенін анықтаңдар және дұрыс жауапты белгілеңдер. Бұл тапсырманы орындау сендерге қиындық тудырмайды деп ойлаймын. Сан есім заттың санын білдіреді. Дұрыс. Төртінші есептік сан есім. Бұрыс. Есептік сан есім нешінші сұрағына жауап береді. Бұрыс. Реттік сан есім есептік сан есімге нышы нышы, ынши ынши жұрнақтары арқылы жасалады. Дұрыс. Жетінші реттік сан есім. Дұрыс. Жарайсыңдар балалар, тапсырманы дұрыс орындадыңдар деп ойлаймын. Балалар, тамшылардан су пайда болады. Ал су бұлаққа барып құяды. Бұлақ бара-бара кеңейіп, үлкейеді. Сөйте бара үлкен өзен болады. Ендеше бүгінгі сабақ барысында тапсырмаларды орындауда қиындықтар туындаса, тамшыны таңдаңдар. Ал тапсырмалар қызықты болды, бірақ аздап қателестім десеңдер, бұлақты таңдаңдар. Барлық тапсырмалар дұрыс орындап, сабақты түсіндім десеңдер, өзенді таңдаңдар. Бүгінгі сабақта сен берілген сурет бойынша мәтіннің мазмұнын болжадың, есептік және реттік сан есімдердің айырмашылығын анықтадың, түрлі жағдайдағы қоғамдық ортада қатысымдық әрекеттерде өз сөзіңді жүйелі түрде жоспарлап, тілдік нормаларды сақтап сөйлеуіңді дамыттың. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.